professional regular boxer, two wins, no losses, please welcome Murat Turmanbetov! No. His opponent representing a blue corner from Turkmenistan, Kazakhstan, professional regular boxer, three wins, no losses, one win by way of knockout, please welcome Kazakhstan, Nurdos, құрметті көрермендер, бүгінгі жарыс күніндегі 14-ші жекпе-жекке де келіп жеттік. 63 келі салмақтағы Мурат Турманбетов және оның қарсыласы Нурдос Толебай, түркістандық. Ал Мурат Турманбетов Петропавлдан. Бұл екі жігіттің жекпе-жегі 6 раундқа жоспарланып отыр. Кәсіпқой бокста бірінші рет емес, бұған дейін де шашылаңға шыққан Мурат Турманбетов екі рет жекпе-жек өткізген кәсіпқой бокста және екеуінде де ұпай санымен жеңіске жеткен. Ал Нурдос Толебай, түркістандық боксшы, бұл 4-ші жекпе-жегі. Бұған дейін үшеуінде де жеңіске жеткен, бір кездесуде қарсыласын нокаутқа жіберген. Не тартысты кездесулері енді басталады дегенді айтқанбыз. Өзбек пен қазақ арасындағы текетірестің алғашқы жекпе-жегінде біздің Абай Төлеш жеңіске жетті. Енді дәл осы жекпе-жектен кейін Айдар Шәрібаев, тағы бір өзбек боксшы Шафхат Халиловпен қолғап түйістіретін болады. Ендеше тартысты кездесулердің бәрі алда. Бірінші раунд қарсыластар міне аңысып жатпай бірден шабуылға лап қойды. Қазір қызыл бұрыштағы Мурат Турманбетов ауыр соққысын ауа қармап қып еді, өзі де салмағын жоғалтып алды ма, әйтеуір зерттеліп қалды. Демек ешқандай нокдаун, нокауттың болмағаны анық. Әуесқой бокста да жасында жарқылдаған жігіттер міне кәсіпқой боксқа ауысқалы 3-ші 4-ші жекпе-жектерін өткізіп жатыр. Екеуі де жеңілмеген, жеңілістің ащы дәмін татпаған. Сондықтан бүгінгі кездесуде де, бүгінгі жекпе-жекте де жеңіске жету үшін міне барын салатын түсінікті. Міне қазір көк бұрыштағы Нурдос Толебайдың төпелеген соққыларына куә болдық. Бойы сәл ұзын қарсыласына қарағанда Нурдостың, әдемі қорғанды. Аперкот соққылар қазір тимей қалды Нурдостың иектің астынан ұрған. Ал иектің астынан тиген соққы қаншалықты ауыр болатынын бұған дейін бізбен бірге болған бапкерлер айтып берді. Сондықтан да міне қазір жігіттер барын салуда. Екінші раунд. Екінші раундта Нурдостың басымдылығы байқалды. Жылдам қимылдады, тура соққылары, оң қолмен ұрған және сол қолмен ұрған соққылары дөп тиіп жатты қарсыласына. Алғашқы раундта осылайша Нурдос сәл басымдылыққа ие болды. Міне қазір Нурдосқа Болат Ниязымбетов қалай қимылдау керек екенін, қарсыласын қай бұрыштан, қай жағынан келу керек екенін жете түсіндірді, көрсетіп айтты. Енді осы бапкер ақылынан қаншалық қорытынды шығаратынын қазір көретін боламыз.
Екі боксшы дәлі қолын сүрген жоқ. Екінші раундта аяқталып келеді қазір. Жартысы өтті. Қазір бұл жерде тура соққысы Нұрдостың тимей қалды. Міне қазір сериялық соққылары дөп түйді. Өте жылдам көрдіңіздер, бірден қарсыласының ашық қалған сәтінде Нұрдос жылдам қимылдайды және дер кезінде шабуылдау керектігін ең бастысы жете білет. Қазір тағы да міне тура соққысы оң қолымен, сол қолымен қолын қағып жүрді де, міне қазір енді апперкат соққысы тимей қалды. Бұл жігіттердің салмағы 63 келі. Міне қазір Нұрдостың қарқыны үдеп бара жатыр. Уақыт өткен сайын өте жылдам қолдармен дер кезінде артық соққы жасамайды және дер кезінде оң қолын іске қосады екен. Екінші раунд аяқталды, енді алда әлі 4 раунд бар. Бұл жекпе-жекте 6 раундқа созылып отыр. Бұдан кейін шаршыланға айттық, Айдар Шәрібаев пен Шафхат Халилов шығады өзбекстандық. Одан кейін ресейлік Евгений Вазым мен ақтөбелік Рай Сейтжанов арасындағы тартысты кездесуге куә болатын боламыз. Евгений ресейлік өте кәсіпқой боксты жүргеніне біршама уақыт болған, біршама кездесулер өткізіп үлгерген. 9 кездесуде жеңіске жетіпті, 4-өнде қарсыластарын нокаутқа жіберген және 12 кездесуде жеңіліс тапқан екен. Ал Арай Сейтжанов 4 кездесу өткізді, осы кәсіпқой рингте 4-өнде де жеңіске жетті, 1 кездесуде қарсыласын нокаутқа жіберген болатын. Мурат Турманбетов пен Нурдос Толебай арасындағы жекпе-жекті тамашалап отырмыз. 3-ші раунд. Мурат Турманбетов қызыл бұрышта, петропавлдық боксшы. Кәсіпқой рингте бүгін 3-ші жекпе-жегін өткізуде, әлі жеңілістің ащы дәмін татпаған. Қарсыласы Нұрдос Төлебай да 3 кездесу өткізіп, бүгін 4-ші кездесуіне шығып отыр. Әлі жеңілген жоқ түркістандық боксшы Нұрдос Төлебай. Осы мықты қарсыластардың екеуі де осал емес. Қарсыластар міне осал түсі сыр береді емес дегенмен бірінші нөмірде жұдырықтасып жатқан қазір Нұрдос Төлебай. Енді қазір Нұрдос Төлебай Мұрат Тұрманбетовтың соққысын жіберіп алды.
жігіттер қазір жиі-жиі құшақтасып ала беретін болды. Міне уақыт өткізсем, қазір керемет соққы жасады Нурдос Толебай. Қарсыласына брейк, не төрешілер. Құшақтасып емес, жұдырықтасу керек деген айтты. Жігіттерге. Міне әдемі қазір сол қолымен тұмсықтан жақтан ұрған соққысы дөп тиді Нурдостың. Қорғанысы өте мықты. Нурдос міне қолын әлі төмен түсірген жоқ. Мұрат та мықты екенін дәлелдеп бағуда. Қазір міне бір соққысы қатты ұрғысы келген Нурдос бірден, бірақ ол соққысы қарсыласына тиген жоқ. Соңғы секундтар үшінші раундтың. Үшінші раундта да басымдылыққа ие болды. Қазір енді айқын басымдылық болмаса да Нурдос Толебай қазір біраз соққысын дарытты қарсыласына. Турманбетті қарап тұрған жоқ, қорғана жүріп соққы жасады қарсыласына. Біреуі бірде қисық кетті, бірде қолғаптың сыртына тисе, енді бірде діттеген жеріне тигізіп жатты. Қазір Мұрат Турманбетовтың бапкерлері де ақыл кеңестерін айтуда, қалай жұдырықтасу керек екенін көрсетуде. Төртінші раунд шаршы алаңда алпыс үш келі салмақта Мұрат Турманбетов, петропавлдық және оның қарсыласы Нурдос Толебай. Нурдос Толебай түркістандық боксшы. Алғашқы раундтардың нәтижесінде әзірше Нурдос Толебай ұпай санымен алда келе жатыр деп топшылаймыз. Өйткені өте белсенді қимылдады, белсенді қимылдап қана қойған жоқ. Көп жағдайда соққыларын дөп тигізіп жатты қарсыласына қарағанда. Мұрат та әрине осал емес, бұған дейін екі кездесуінде жеңіске жеткен Турманбетов тағы да жеңіс тұғырынан көрінгісі келеді, бірақ бұған бүгін мүмкіндік аз секілді. Қарсыласының бойы ғана емес, ойы да сәл биіктеу болып тұр. Нурдостың міне тағы да әдемі қазір сериялық соққылары дөп тиді. Қазір тіпті егер осы қарқын жоғалтпай қазір тағы да соққыларын дарыта білсе, қазір шаршап қалған Мұрат Турманбетов жекпе-жек аяғына дейін шыдай алмай қалуы да мүмкін. Дегенмен енді намысты жігіттер ғой, сонау ат терлетіп петропавлдан келіп отыр осы жекпе-жек үшін және тыңғылықты дайындық жүргізді. Сондықтан да міне қазір тұрып қалды біраз Турманбетов. Сол сәтті ұтымды пайдаланған Нурдос біраз төпештіп алды қарсыласын.
4-ші раунд аяқталуға жақындап келе жатыр. Жігіттер аянбай жан жақты дайындық жүргізген осы кездесуге, осы жекпе-жекке үлкен жауапкершілікпен қарағандар көрініп тұр. Өйткені міне қазір қара терге түсіп жүрген ешқайсысын көріп отырғанымыз жоқ. 4-ші раунд аяқталуға жақын. Жігіттер енді алғашқыдай жылдамдық, алғашқы раундтағыдай жылдамдық жоқ шығар, бірақ әлі де тың секілді көрінеді бізге жігіттер. Бесінші раунд алды. Бесінші раунд жалғасуда. Қазір Мурат Турманбетов пен Нурдос Толебай арасындағы жекпе-жектің енді бір бас жоғары емес шығар, бірақ біршама басымдылыққа ие бұл жекпе-жекте. Нурдос Толебай түркістандық боксшы алғашқы минуттардан сауатты жұдырықтасып келеді, әлі қателіктерге бой алдырған жоқ. Бапкер тапсырмасын тиянақты орындауда, уақыт өткен сайын әртүрлі шабуылдарында да бір ғана оңмен қолмен ғана соққы жасамай, міне әртүрлі соққылармен, әртүрлі тактикалармен қарсыластарын біраз титықтатып алды. Барлығын өз бақылауында ұстап отыр осы жекпе-жекте Нурдос Толебай. Әлі жеңілмеген жігіттер дедік қой, әуесқой бокста жолдары түйістеген шығар да екі жігіттің, бірақ кәсіпқой рингте алғаш рет жол түйісіп отыр. Кәсіпқой бокста, кәсіпқой рингте бұдан кейін де бұл жігіттердің жолы қып қалуы ғажап емес, кім біледі. Енді қазір Нурдос Толебай бір орында тұрып қалған сәтте Мурат Турманбетовтің де оң қолымен ұрған соққысы дөп тиді. Шегіне жүріп жұдырықтасуда, шегіне жүріп, қаша жүріп. Бүгін өзі бір жанкүйерлер үшін, бокс жанкүйерлер үшін жалпы осы айтып отырмыз, осы жылдың соңына қарай керемет жарыстар өтіп жатыр. Айдос Ербосынұлы айттық, шаршылаңға шығып өз атағын қорғап қалды дегенді. Данияр Елеусінов жеңіске жетті дегенді айттық. Өкінішке орай Мадияр Әшкеев жеңіліп қалды. Енді қазір жанкүйерлер асыға күтіп отырған бүгінгі жекпе-жектерден бөлек кәсіпқой боксшылар Әли Ахметов пен Геннадий Головкиннің жекпе-жегін тосып отыр. Бұл кездесулердің де уақытының басталуына санаулы сағаттар қалды. Жоқ,
Негіз алтыншы раунды өтуге тиіс болған, бірақ қазір Мұрат Турманбетовтың бапкерлері жекпе-жектен бас тартқан секілді. Не себеп болғанын біле алмадық. Мүмкін жарақаты болған шығар, қазір көреміз. Я бұл жекпе-жекте Нурдос Толебай жеңіске жетті.